Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі жаратылыстану сабағының тақырыбы ғаламшарлар қалай орналасқан. Бүгінгі сабақта сіздер күн жүйесінің ғаламшармен танысасыңдар. Ғаламшарлардың орналасу ретін білесіңдер. Бүгінгі сабақтың тірек сөзі ғаламшар және күн жүйесі. Ең алдымен өткен сабақты есімізге түсірейік. Сұрақтарға жауап беріңдер. Серік дегенді қалай түсінесің? Адам түнде нені көреді? Ауа қабаты қайда болмайды? Жердің серігі не? Серіктер нешеге бөлінеді? Оларды ата. Ғарыш денелерін ата. Күн қандай ғарыш денесіне жатады? Ғаламшар деген не? Осы сұрақтарға жауап берсек, жаңа сабағымызды бастайық. Ғаламшарлар қалай орналасқан? Жалпы ғаламшар дегеніміз не? Ғаламшар дегеніміз массасы ауыр ғарыш денесі. Оның пішіні шар тәрізді. Ол күнді айнала қозғалады. Суретте көріп тұрғандарыңыздай, міне күн, одан кейін оны айнала ғаламшарлар орналасқан. Ғаламшарлар, яғни планеталар. Бұл жерде сақинаның бойымен олар күнді айналып жүреді. Келесі ғаламшарлар туралы толық мәлімет алу үшін келесі бейне материалға назар аударайық. Біздің бүгінгі тақырыбымыз күн жүйесінің планеталары. 8 планетаны күннен қашықтығының артуы бойынша атайық. Меркурий, Шолпан, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран және Нептун. Олар күнді белгілі бір орбиталармен айналады. Меркурий күн жүйесіндегі ең кішкентай планета. Меркурий күнге жақын болғандықтан, онда күндіз өте ыстық, ал түнде өте суық. Екінші ғаламшар Шолпан, планеталар ішіндегі ең ыстығы және ең жарығы. Таңда және кешке көрінетіндіктен, оны таңғы жұлдыз немесе кешкі жұлдыз деп атайды. Күн жүйесіндегі үшінші ғаламшар біздің планетамыз Жер. Жер бетінің 70%-тен су алып жатыр. Сондықтан жерді көгілдір планета деп те атайды. Ол тіршілік бар екені белгілі жалғыз планета. Төртінші планета Марс. Ол қызыл планета ретінде де белгілі. Өйткені онда қызыл түсті топырақ пен тау жыныстары бар. Бесінші және күн жүйесіндегі ең үлкен планета Юпитер. Оның алыптығы сонша, оның ішіне 1300 жер сыйып кетеді. Алтыншы ғаламшар, яғни Сатурн, күн жүйесіндегі үлкендігі екінші планета. Ол сарғыш түсті. Оның айналасында мұз бен тозаңнан тұратын әдемі сақиналар бар. Жетінші планета Уран. Бұл ғаламшарды қалың газ қабаты жауып жатыр. Сегізінші планета Нептун. Бұл планета күннен ең қашық орналасқандықтан, ондағы суық желдер өте күшті. Күн және ғаламшарлар күн жүйесі күнді айнала қозғалатын ғарыш денелері. Күн жүйесінің құрамына 8 ғаламшар кіреді. Олар ең күнге жақын орналасқан Меркурий,
шолпан, жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Солардың бірі жер. Жер де басқа ғаламшарлар сияқты күнді айналады. Әбу Райхан әл-Бируни Коперник 500 жыл бұрын жердің күнді айнала қозғалатын туралы болжам жасаған. Жердің глобусын жасап, 20 жыл бойы күнді бақылап, күнді отты шар деп есептеген. Николай Коперник, ұлы поляк астрономы. Коперник аспан денелерінің көрнерлік қозғалысын жердің өз осінен айналыммен және жердің күнді айнала қозғалысымен түсіндірді. Есіңе сақта, күн жүйесінің ғаламшарлары күннен алыстау реті бойынша орналасқан. Күн жүйесіндегі суреттегідей ең алдымен Меркурий, одан кейін шолпан, жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран және Нептун болып рет-ретімен орналасқан. Енді ойланып көр, жер Нептунның орнында болса, ол қазіргідей болар ме еді? Неліктен? Өз жауабыңды түсіндір. Осыны дәптерге жазып орында. Келесі сіздерге зерттеу жұмысы. Жаңағы ғаламшарлардың аттарын күннен алыстау реті бойынша қалай оңай есте сақтауға болады? Бұл үшін арнайы сөз тіркестерін ойлап тап. Суреттегідей бірінші М әрпі берілген, оған қандай сөз тіркесін құрастыруға болады? Келесі шолпан сөзіне қандай сөз тіркестерін құрастыруға болады? Осы сөз тіркестерін құрастыру арқылы сіздер ғаламшардың орналасу ретін естеріңізге сақтап аласыздар. Келесі тапсырма. Бұл бейне сабақтың астында сіздерге сілтеме берілген. Осы сілтеме арқылы өтіп, осы кері байланысқа байланысты тапсырманы орындауға болады. Бұл жерде ғаламшарларды рет-ретімен орналастыру керек. Мысалы, бірінші қандай ғаламшар? Бірінші Меркурий тұрса, Меркурий деп белгілейміз. Егер, мысалы, мына жерде екінші егер сіздер Уран десеңіздер, одан кейін тексеріп көрейік. Тексергенде бұл жерде дұрыс қате жауаптары шығу керек. Егер Меркурий бірінші тұрған дұрыс жауап болса, ол жасыл түспен, ал екінші орында Уран, бірақ ол дұрыс болмаса, ол осындай түске боялады. Сонымен бүгінгі сабақты қорытындылайық. Ғаламшарлар түрлерімен таныстыңдар. Бізде ғаламшар 8 ғаламшар бар екен. Оның ішінде біздің ғаламшарымыз жерде кіреді екен. Ғаламшарлар қалай орналасқанын білдік. Яғни күн жүйесінен 8 ғаламшардың орналасу ретін таптық. Одан кейін қосымша ақпарат алдық. Бейнематериалдар оқулықтан қарап, қосымша ғаламшарлар туралы ақпаратты алдық. Бүгінгі сабақты қорытындылап өтейік. Өздеріңіздің дәптерлеріңізге кеменің суретін салып, егер саған сабақ ұнаса және тапсырманың барлығын орындай алсаң, желкенді жасыл түске боя. Егер сабақта біраз белгілі бір қиындықтармен кездессең, оны желкенді сары түске боя. Егер сабақ барысында ешқандай тапсырманы орындай алмай қиналсаң, қызыл түске бояуға болады.